Армысыз көрермен, эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтарын жариясы мен Алия Зинабдин. Парламент мүшелері ортақтан бастап нақтам аудан қала ауылға дейін бөлінген бюджет қаржысын толық бақылай алады. Бұл барлық қаражаттың орынды жұмсалуы мен тиімділігін сараптауға мүмкіндік береді. Мәжіліс төрағасы осылай деді. Ерлан Қошанов Қасым Жомарт Тоқаевтың қабылдауында болып, мемлекет басшысына палатаның 7-ші шақырылымының 3-ші сессиясы аясында атқарып жатқан заң шығару жұмыстары туралы баяндады. Бұдан бөлек президент мәжілістің қоғамға ашықтығын арттыру жөніндегі жобасымен танысты. Президент жаңадан сайланған жоғарғы сот төрағасы Асланбек Мерғалиевті қабылдады. Кездесуде сот жүйесін дамыту мәселелері талқыланды. Қасым Жомарт Тоқаев сот төрелігінің сапасын одан әрі жақсарту және Қазақстан халқына жолдауында сот жүйесін жаңғыртуға қатысты айтылған бастамаларды тиімді жүзеге асыру қажеттігін атап өтті. Өз кезегінде жоғарғы соттың жаңа төрағасы заң үстемдігін қамтамасыз ету және азаматтардың судьяларға сенімін арттыру үшін сот жүйесін жетілдірудің концептуалды бағыттарына қатысты өз көзқарасын білді. Енді депутаттар қараған заң жобалары азаматтардың өтініштерін ескере отырып тәуелсіз әрі кәсіби қоғамдық сараптамадан өтеді. Мұны мәжіліс жанынан құрылған қоғамдық палата қарайды. Палатаның алғашқы отырысына Ерлан Қошанов қатысты. Мәжіліс төрағасының айтуынша, бұл жұртшылықпен тікелей диалог құрып, ең көп талқыланып жатқан мәселе бойынша депутаттардың халықпен байланыс орнатуына мүмкіндік береді. Палатаның күн тәртібі азаматтардың ең өзекті мәселелерін ескере отырып, қалыптасуы керек екеніне баса мән берді. Айта кету керек, оның құрамына мәжіліс депутаттары, саяси партиялар, үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері мен сарапшылардан 37 мүше кіреді. Бұл құрам әрбір 6 ай сайын ротациялау арқылы жаңартылып отырады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев қоғамдық пікірталас әлеуметтік желілерде, көшелерде, алаңдарда емес, парламенттің қабырғасында болу керек екенін айтқан болатын. Шын мәнінде қазір қалыптасқан жағдай бізде билік пен қоғам арасындағы жаңа саяси мәдениеттің керек екенін қазір көрсетіп отыр. Сондықтан біз қоғамдық палата құру жөнінде осындай шешім қабылдадық. Қоғамдық палата негізгі заңнамалық бастамаларды тәуелсіз кәсіби тұрғыдан сараптама жасайтын іргелі орталыққа айналуға тиіс. Астананың әкіміне алғашқы тапсырма жүктелді. Жеңіс Қасымбек шақырдағы ауызсу мәселесін шешуге тиіс. Өйткені жұрттың денім тіршілік нәрін үйге келіп тұрған құбырдан емес, дүкеннен сатып алып ішеді. Сарқынды және кәріз суларына қатысты мәселе де өткір тұр. Көгілдір отын жетіп тұрғанмен, оны тиімді пайдалану және жылудан таршылық көрмеу үшін атқаратын жауапты міндеттер тұр. Мұның сыртында шағын және орта бизнеске жол ашуға тиіс. Елорданың жаңа әкімін таныстырған үкімет басшысы бас қаланың басшысына бірден осындай маңызды тапсырмалар берді. Елорданың одан әрі дамуы және халық санының артуы ауыз судың жаңа көзін табуды талап етеді. Астана су қоймасында суды пайдалану мен сапасына байланысты мәселелер бар. Пайда болған сарқынды суларды тазарту үшін кәріздік тазарту құрылысының жаңа кешенін салуды бастау қажет. Алдағы уақытта бірқатар қосалқы электростанциялардың құрылысын бастау маңызды. Жылу тапшылығы мәселесін шешу үшін қысқа мерзімде 3-ші жылу электр орталығын және 3 газ жылу станцияларын қосу қажет. Екібастұзда төтенше жағдай режимі күшін жойды. Қазір өңірде коммуналдық жағдай тұрақты. Бүгін жаңа жылу магистралі іске қосылды. Су құбырлары да жаңартылып жатыр. Жағдайда өткен 12 күнде осы қаланың халқымен бірге тоңып, өз міндеттерін атқарып жүрген тілшілеріміздің бірі Қарлығаш Хасиетовадан білейік. Екібастұзда коммуналдық апатты жою жұмыстары аяқталып келеді. Мәшһүр Жүсіп және Сәтбаев атындағы көшелерде орналасқан көпқабатты үйлер жылумен толық қамтылған. Мына Мәшһүр Жүсіп 52/2 біздің үй. Жылу берілді үйлерге бәріне, бұрынғы қалпымызға келдік, бәрі жақсы. Ыстық су ғана берген жоқ қойдым, енді суық су берілді. Жалпы бүгіне 100% барлық квартираларға жылу беріле бастады, бірақ әлі үйлер салқындау. Сосын ыстық су бойынша міне қазір жасап жатыр, білмеймін енді бүгін беретін шығар кешке дейін. Жылумен жабдықтау жүйесі реттелді, үйлерге жылу беріліп жатыр, бірақ та жылу параметрлері әлі де тұрақсыз. Мұны жауапты сала басшылары да мойындап отыр.
После такого глобального отключения сеть выставила... Желіні апаттық жағдайда жылудан ағытуға тура келді. Әрине, үйлердегі жылу параметрлерін қалыпқа келтіруге уақыт керек. Оның үстіне осы үйлердегі реттегіш құралдарда істен шықты. Олар қазір іске қосылды. Гидравликалық режим біртінде біретке келеді. Желілер қалыпқа келген соң, межелі 90 градусқа жетеміз. Кешкі сағат 18-ге қарай Екібастұздағы төтенше жағдай режимі күшін жойды. 28-ші қараша күні енгізілген техногендік сипаттағы төтенше жағдай режимі бүгін тоқтатылды. Күшін жойды десек болады. Жалпы осы 28-ден, қарашан 28-ден бастап 70-ке жуық үйлеріміз, көпқабатты үйлеріміз жылусыз қалған болатын, барлықтарыңыз білесіздер. Осы күндері барлық күштерді мобилизациялап, осы жұмыстарды жүзеге асыруға жұмылдырдық. Төтенше жағдай режимі жойылып, Екібастұз қаласы қалыпты өмірге қайта оралмақ. Алайда апаттық қалпына келтіру жұмыстары ары қарай да жалғасады. Өйткені жылудан ажырап қалған жекеменшік үйлер мен әлеуметтік нысандар бар. Олардағы жұмысты қысқа мерзімді аяқтау көзделіп отыр. Қарлығаш Қасиетова, Жеңіс Темірболат, хабар 24, Екібастұздан. Қызылордада күннің суытып қоғамдық көліктердің жанар майы қатып жатыр. Әсіресе 12-ші, 15-ші, 23-ші бағыттағы автобустар азайып кеткен. Бұл туралы тұрғындар әлеуметтік желілер арқылы шағым білдірген. Осыған орай қалалық әкімдіктің мамандары арнайы рейд жүргізді. Тексеру барысында нөмірі 10-ші, 12-ші, 15-ші, 16-ші және 31-ші бағыттағы қоғамдық көліктердің таңертең және кешкі уақытта жетіспеушілігі байқалған. Ал көлік иелері күннің суытуына байланысты жанар майларының қатып қалып жатқан жеткізген. Бақылау жұмыстары күн сайын жүргізіледі және автобустар саны алдағы уақытта көбейтілетін болады дейді әкімдік өкілдері. Шымкентте мемлекет қажеті үшін тұрғындарға тиесілі жер телімдерін қайтару ісі жалғасып жатыр. Ауқымды жоба Қонаев даңғылын Ташкент тас жолымен қосуды көздейді. Жергілікті атқарушы билік құрылыстың 5-ші кезеңінде Сәуле шағын ауданындағы 200-ден астам үйді мемлекет меншігіне өткізбек. Жоба құны 32 миллиард теңгеге жуықтады. Жалпы 6 қозғалыс жолағы бар, күре жол 18 шақырымды қамтиды. Бұған дейін қала аумағында тағы 93 учаске қайтарылған. Мұнда негізінен кәсіпкерлік нысандары орналасқан еді. Жол құрылысы осыдан 4 жыл бұрын басталған. Шағын аудан аумағын мемлекет қажетіне қайтару ісі созбалаңға салынбаса, жол 2024 жылы дайын болуға тиіс дейді сала мамандары. Ірі магистраль шаһардың солтүстік бөлігі мен оңтүстік аумағын жалғайды. В основном это микрорайон Сәуле, жилые дома и земельные участки. Сәуле шағын ауданында негізінен жеке тұрғын үйлер орналасқан. Ондағы халық жол құрылысы үшін қайтарылуы тиіс аумақпен жақсы таныс. Қай үйдің сүрілетінін, қайсы бір үй бұл тізімге кірмейтіні белгіленген. Тіпті бағалау жұмыстары да жүрді. Егер тұрғындармен келісімге келу қиындаса, тәртіп бойынша сотқа жүгінеміз. Германияда үкіметті басып алмақ болған күдіктілердің бірінің есімі белгілі болды. Ол Ханзада 13-ші Генрих. Бұл туралы жергілікті прокуратура хабарлады. 13-ші Генрих рейх азаматтары деп аталатын топтың көшбасшыларының бірі болған. Бұл ұйым мемлекеттік төңкеріс ұйымдастырып, билікті күшпен басып алуға дайындалған. Федералды прокуратура лаңкестік топқа қарсы ауқымды операция жүргізіп, 25 адамды қамауға алды. Қырғызстанда доңыз тұмауын жұқтырғандар көбейіп барады. Елдің денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, Б тобындағы вируста өршіп тұр. Қазан айынан бері 700-ден астам науқас емханаға келген. Олардың ішінде 34-ті доңыз тұмауы, ал 56 адамда Б тобындағы тұмау анықталып отыр. Мамандар А тобындағы, яғни халық арасында доңыз тұмауы деп аталатын вирустың қаупі жоғары екенін ескертеді. Мұның белгілері маусымдық тұмауға ұқсас, бірақ клиникалық көрінісі симптомсыз басталып, ауыр пневмонияға дейін ұласуы мүмкін. Еуропаның жетекші сарапшылары Венада бас қосты. Күн тәртібіндегі басты тақырып Орталық Азия елдеріндегі реформалар. Сарапшылар әсіресе Қазақстанда жүргізіліп жатқан реформаларға қызығушылық танытып отыр. Екі континент арасындағы серіктестік талқысы туралы тілшіміз айтсын.
Орталық Азия реформалар дәуірі, өңірдегі геосаяси, экономикалық, әлеуметтік қайта құрулар Австрия астанасында өткен халықаралық конференцияда талқыланды. Батыс сарапшыларының айтуынша, Орталық Азия елдері ұзақ жылдар бойы бір тұтас қарастырылмай келген. Еуропа мұндағы әр елмен жеке стратегиялық әріптестік жасаған, бірақ әлемде болып жатқан соңғы оқиғалар Орталық Азиядағы 5 елмен жеделдетілген ынтымақтастық орнатуға итермеледі, дейді еуропалық мамандар. Өңірдің жетекші ел ретінде анықталатын мемлекеттің білім беру, денсаулық сақтау, инфрақұрылым жүйесі мықты болуға тиіс. Ол үшін жүргізіліп жатқан реформалар тексереміз. Бірақ кіл мықтыны анықтау жарыс емес, серіктестікті білдіретін бастама. Ынтымақтастықты нығайта отырып, өңірдің барлық елмен бірге жұмыс істеу маңызды. Еуроодақ басшылыққа алатын принциптің бірі осы. Орталық Азия елдерінің ішінде қазақстандық реформалар батыс сарапшыларының басты талқылауына түсті. Теңестірілген билік құрылымын жасауға бағытталған саяси өзгерістер дамудың жаңа деңгейіне шығу үшін трамплин бола алады, дейді олар. Дамудың белгілі бір деңгейіне қол жетті. Ол үшін жасалған экономикалық реформалар оңтайлы болған дей аламыз. Бірақ әлемнің дамыған елдерінің қатарына кіру үшін қазір қажеттісі саяси өзгерістер. Оны көптеген жылдар бұрын ел көшбасшылар белгілеген. Менің ойымша өте батыл реформалар енгізілді. Ал оны іске асыру оңай болмайды. Қазақстанның орнықты дамуын қамтамасыз ету үшін ішкі реформалармен теңдестірілген көп векторлы сыртқы саясатты тең ұстау маңызды. Европейская сторона заинтересована. Еуропалық тарап Қазақстанмен ынтымақтастықты одан әрі дамытуға мүдделі. Олар орнықты қоғамның, мемлекеттің және экономиканың дамып келе жатқанын түсініп отыр. Сол себепті Қазақстанда жүргізіліп жатқан реформаларды одан әрі қолдауға мүдделі. Біз Қазақстанның ұстанымын өте жоғары бағалаймыз. Қазақстан бір жағынан Ресеймен, екінші жағынан Қытаймен шекаралас. Геосаяси тепе-теңдікті сақтау оңай емес, әсіресе соғыс жағдайында. Қазақстанда жұмыс деген тәжірибем бойынша сіздердің елдің Еуропа үшін маңызды серіктес екенін нық айта аламын. Еуропалық сарапшылардың теориялық қызығушылығы енді нақты практикалық жоспар жүзінде іске аспақ. Орталық Азия Еуроодақпен бірлесе отырып, жасыл энергияны өндіру мен тасымалдауды табысты дамытады. Сондай-ақ алда шығыс пен батысты, Еуропа мен Қытайды байланыстыратын толыққанды хабқа айналмақ. Сымбат Молдатай, Әлия Сыздықова, Хабар 24, Вена, Австрия. Қазақстан азаматтары жылжымайтын мүлікке қатысты мәмілелерді кез келген нотариуста онлайн рәсімдей алады. Ал хаж саласында некені тіркеу мерзімі 15 күнге дейін қысқарды. Бұл туралы әділет вице-министрі Сыр өңіріне сапары барысында атап өтті. Бекболат Молдабеков өңір тұрғындарымен кездесуде конституцияға енгізілген өзгерістерге де тоқталды. Әділет министрінің орынбасары қазақстандықтардың өмірін жеңілдететін цифрлық жүйелер бір қатар салаға енетінін атап өтті. Мәселен, қазір азаматтық хал актілерін тіркеу кезінде туу, неке және қайтыс болу туралы куәлікті екінші деңгейлі банк қосымшалары арқылы электронды түрде алуға болады. Енді мұндай оңтайлы өзгеріс жылжымайтын мүлікке қатысты мәмілелер кезінде де қолданылмақ. Яғни азаматтар бұрынғыдай мүлік орналасқан жерге барып, уақыт шығындамай кез келген нотариустың қызметіне жүгіне алады. Жаздан бері цифрлық онлайн доверенность жасадық. Ол жаңағыдай енді нотариусқа бармайық, онлайн түрде егов арқылы бүйтіп кәдімгі бәріміз үйреніп қалдық қой, WhatsApp пен видеозвонокпен сөйлесіп, сол сияқты тез-тез жасап жіберетін боламыз. Менің ойымша ол енді өте заманауи нәрсе. Қазақстандықтардың бір талабы конституциялық сот құру еді, деді Бекболат Молдабеков. Бұл заң қабылданды және жуырда ғана күшіне енді. Келер жылы қызметіне кіріседі, ал сала мамандары бұл кезекті демократиялық қадам деп баға берді. Мысалы, конституциялық соттың судьясы 8 жылға ғана бір мезгілге тағайындалады, бір реттік. Қайта тағайындалу несі алынып тасталған, бұл да бір жаңағы демократиялық қоғам, чтобы бір ғана адам сол жерде мәңгі отырып қалмас үшін істелген дүние деп ойлаймын. Вице-министр тұрғындарды толғандырған сауалдарға орай жеке қабылдау да өткізді. Сонымен қатар Қызылорда облысы әділет департаментінің қызметкерлерімен кездесті. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы, Хабар 24. Тәуелсіздік күні қарсаңында елордада жаңа белестегі жастар дәстүрлі форум өтті. Қалалық жастар саясаты мәселелері басқармасы мұрындық болған бастамаға жүздеген жас ерен жиналды. Шара барысында қатысушылар танымал тұлғалардың шеберлік дәрістерін тыңдады. Форумға жиналған 300-ден аса жас буын өкілінің әрқайсының өз айтары бар, межелеген мақсаты айқын. Жаңа белестегі жастар елордада 2 жылда бір рет дәстүрлі түрде ұйымдастырылады.
Мақсат жастардың жан жақты дамуына мүмкіндік беру, жаңа белестерге ұмтылуға ынталандыру. Осындай форумда жастар бірге бас қосып, мына тамыр басып, сағаттарын түзеп, ары қарай қадам басу үшін. Мысал ретін айтатын болсақ, Астана қаласы стратегиясын біз әзірлеу үстіндеміз 23-27 жылға дейін. Бүгінгі мына форумның қорытындысы бойынша, сосын алдымызда болатын көптеген конференциялардың қорытындылары бойынша, біз өзекті жақсы проекттерді алып, соған қосып, Астана қаласының жастар саясатын, жастар стратегиясын жасайтын боламыз. Жастар форумына білікті спикерлер де арнайы шақырылған. Олар өз кезегінде дамудың жаңа дағдыларын игерудің жолдарын көрсетті. Сондай-ақ биылғы дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаттары марапатталды. Математика саласында атақты Асқар Жұмаділдаев академиктің оқушысы болып келеміз. Сол салада еңбек етіп, осы 3 жылда 9 шақты жұмыс жасадық ғылым жағынан. Қазіргі таңда өте көп гранттар бөлініп жатыр. Ол гранттардың көбі жастарға бөлініп жатыр. И бұл дегеніміз ол Қазақстанның, яғни жастарға деген күш салуының, яғни жастарға көмек беруінің үлгісі ретінде көруге болады. Биыл дарын жастар сыйлығы 8 номинация бойынша тапсырылды. Арнайы төсбелгіні қатарынан оза шапқан 14 жас ізденімпаз иеленді. Рухани Асқар, Руслан Алиев, Аружан Шуақбай, хабар 24. Батыс Қазақстанда волонтерлер республика бойынша көш башылар қатарынды. Аймаққа сапармен барған ақпарат және қоғамдық даму министрінің орынбасары Серік Егізбаев осылай деді. Өңірде 8 мыңға жуық ерікті ақпаратты әдістемелік және ресурстық бағытта белсенділік танытып келеді. Президенттің орталық мемлекеттік орган басшыларына жыл сайын халықпен кездесу өткізу туралы берген тапсырмасына сәйкес вице-министр Жайық Жұрталдында есеп берді. Алдымен Бәйтерек ауданының орталығында болып, саладағы ілкімді істермен қатар іркілістерге тоқталды. Мәселен, министрліктен әр жыл сайын бөлінетін 600-ден астам гранттың Батыс Қазақстандықтарға тиген үлесі аз. Вице-министр бұл орайда жергілікті атқарушы органдарға түсінік жұмыстарын күшейтуді тапсырды. Азаматтық қоғам саясаты, ақпараттандыру саясаты, дін бағыты бар біздерде, этносаралық бағыттар бар. Сол бағыттағы сұрақтар қойылды. Әсіресе көпшілік жастардан сұрақ көп түсті. Жастардың жағдайлары туралы, соның ішінде әлеуметтік жағдайлары туралы, соның бәріне толыққанды жауап бердік пе деп осындай ойдамыз. Алматыда тұңғыш рет тағайындалған Айбоз Республика ұлттық әдеби сыйлығының жеңімпаздары марапатталды. Оған өтініштер осы жылдың 15 маусымынан бастап 1 қазанға дейін қабылданды. 400-ден астам қаламгерден өтініш түскен. Қатысушылардың жасынан еңбек жанрынан жазу тіліне шектеу қойылған жоқ. Бастысы шығарманың мазмұны мен өзектілігі назарға алынды. Әдеби сыйлық 7 аталым бойынша тағайындалған еді. Бірақ үздік комикс номинациясында жеңіп шыққан үміткердің еңбегі бұрын жарияланғандықтан бәйгеден алынып тасталды. Ал проза, поэзия, драма, көркем аударма, балалар әдебиеті мен кітаптың дизайн аталымы бойынша жеңімпаздар әрқайсысы 5 миллион теңге сыйлыққа ие болды. Үздік шыққан авторлардың шығармалары басылып, кітапханаларға таратылады. Айта кетейік, байқау төл әдебиетімізді тың дүниелермен толықтырып, оған жаңа серпін беруді көздейді. Бұнда жарияланбаған шығармалар, сосын кейін аты жөні белгісіз жарық өткен конкурс болды. Кім қатысып жатыр, оның жасын да білмейміз. Қазылар алқасы үшін айтқанда, қазылар алқасының өздері қазылықта кімдер барын бір-бір білмейді, бар құпия ұсталды. Бұндай жобалар қазіргенде біз қазіргі осы кезеңде мысалы үшін жұрттың рухани жұтаңдықтан қорғанып отырған кезеңде өте қажетті байқау деп мен айтар едім. Бұл бастамаға мен Жұмбақ Арал деген поэмамен бақ сынасқан болатынбыз. Жұмбақ Арал, яғни адамдардың мәңгілік балалыққа, яғни мәңгілік жан дүниенің тазалығына шақыру, тазалыққа үндеу, адамдардың рухани болмысының пәк болуын, таза болуы жайлы поэмам болатын. Осы поэмам топ жарды. Репрессия және Ахмет Байтұрсынұлы. Анкарада ұлт ұстазының 175 жылдық мерейтойына орай халықаралық конференция өтті. Шараға түбі бір түркі жұртының алаштанушы және түркол ғалымдары қатысты. Атап айтқанда, Хажы Байрам университеті, Түркияда Қазақстан елшілігі, Еуразия жазушылар одағы мен Қыр баласы қоғамдық қорының өкілдері бас қосты. Олар тіл реформаторының азаттық жолындағы күресі, тіл саласына қосқан үлесі мен шығармаларын сөз етті. Сондай-ақ, Ахмет Байтұрсынұлының иллюстрациялық суреттерінен
бірлестігінен құралған көрме ашылды. Алаштану ғылымына елеулі үлес қосқан ғалымдар марапатталды. Ұлт мектебінің жүрегі Ахмет Байтұрсынұлы атты кітап жергілікті халыққа тарту етілді. Кітаптың атауы бас мұғалімге Түркістан зиялыларының 1922 жылғы аға күшті сенің қаламың, халықсы сенің тамағың жаса ұлт мектебінің жүрегі арнауынан алынған. Түрік оқырмандарына арналған бұл кітапта Ахмет Байтұрсынұлының өзі жан жақты сараптаған 14 мақаласы бар. Олар Нергиз Бирай, Гүлжанат Ержиласун, Елдос Тоқтарбай және Заңғар Кәрімхан тарапынан әзірленген. Кітапты оқыған адам алашордашы пікірмен және сирек кездесетін архив деректермен танысалады. Түркі тілдес мемлекеттердің денінде репрессия болған, солардың арасында ең қатты зардап шеккені қазақ елі. Оның ішінде Ахмет Байтұрсынұлы секілді ұлы тұлғалар бар. Ғалым ретінде біздің міндетіміз олардың ойлары мен еңбектерін келешек ұрпаққа түсіндіру, өмірлік қағидалары жайлы жан-жақты ақпарат беру. Біз бұл тұлғаларды түркі дүниесінің ағартушылары деп есептейміз. Осы тұрғыдан бүгінгі шараның маңызы зор. 11 қазақстандық Корейдің еңбегі жайлы кітап жарық көрді. Олар өмірін өнерге арнаған жандар. Жинақты дәстүрлі Корей музыкасының ұлттық орталығы шығарды. Сеулдегі басылымның тұсаукесеріне Алматыдан кітаптан аталған 4 қайраткер барды. Олар Қазақстанның халық әртісі Рейма Ким, республикамыздың еңбек сіңірген әртісі Зоя Ким Талдықорғандағы, Ачим Нола ансамблінің көркемдік жетекшісі Галина Нам және Алматы қаласы гитаристер қауымдастығының жетекшісі Геннадий Ким. Жалпы кітап шығарушы идеясы 2019 жылы басталған. Корей орталығының мамандары Қазақстанға келіп, өнерге үлкен үлес қосқан Корей диаспорасының өкілдері туралы материалдар жинайды. Тек пандемияға байланысты кітаптың шығуы кейінге қалып, енді ғана жарық көрді. Кітаптың мақсаты – шетелде тұратын корейлердің өнерін көрсету. Осайша өткеннің тәжірибесін зерделей алатын ұрпақ үшін әдістемелік құрал жасалады. Бұл Қазақстан мен Корей өнерпаздарының жаңа ынтымақтастығына негіз болады деп ойлаймын. Елімізде отандық қайраткерлердің шығармашылығы мен өмірін суреттейтін кітаптар көп болса да, шетел қайраткерлері туралы соңғы кезде ғана айта бастадық. Қазақстан корейлері солтүстік және оңтүстік Корея мәдениетінің үздіктерін пайдаланып, өз қолтаңбаларын жасаған. Жер аударған корейлерді қазақтар жылы қарсы алып, қабылдағаны қашандағынды. Этникалық қашылықтардың кез келген жерде тұруы оңай емес, бірақ басқа елдермен салыстырғанда Қазақстандағы жағдай өте жақсы. Қандастар айтады, қанымыз корей болғанымен түбінде қазақпыз. Олар екі елді де жақсы көреді, бірақ Қазақстанда тамыр жайып, махаббаттарын өнер арқылы білдіріп отыр. Алдағы жексенбі күні Алматыда айтулы бокс кеші өтеді. Жеңіліп көрмеген Жанқош Тұраров испаниялық Луис Энрике Ромеромен чемпиондық белбеуге таласады. Дәл осы күні ережесіз жекпе-жектің мықтысы Арман Әшімов кәсіпқой бокстағы дебюттік жекпе-жегін өткізеді. Бұлардан бөлек қазақ жастары да шаршы алаңға шығады. Жігіттердің жарыс алдындағы дайындығын біздің тілшілер біліп қайтқан еді. Тыңдайық. Кәсіпқой боксқа ерте жастан келген Жанқош тынымсыз еңбегінің арқасында жұртқа ерте танылды. 25 рет шаршаланға шыққан Тұраровқа ешкім қарсы тұра алмады. Жанқош чемпиондық белбеуге жақын тұрған, алайда келісілген жекпе-жектер ковидтің кесірінен кейінге қалып, уақыт өте берді. Енді міне үлкен жекпе-жектерге жол ашатын тағы бір тамаша мүмкіндік туып отыр. Бокс кешін әйгілі DAZN стримингтік сервисі тікелей трансляцияда көрсетеді. Бұл беделді спорт платформасының еліміздегі алғашқы эфирі. DAZN деген білесіз, 200 мемлекеттің қатарындағы үлкен телевизиялық платформа. Солықтан қазір бүкіл әлем қарайды, бүкіл ел қарайды, жұрт қарайды. Жаңағы осы бұдан кейін Аллах қаласа IBO-ның әлемдік додасына шығуға ниет етіп отырмыз, Аллах қаласа. Соған бір қадам жақындау. Шаршалаңда 5 рет жеңілген демесең, Жанқоштың бұл жолғы қарсыласы Луис Энрике осалдардың қатарынан емес. Жазда Максим Продан есімді мықтыны есінен тандырған Энрике әлеуметтік желі арқылы Жанқошқа сәлем жолдапты. Қысқасы құлатамын деген. Ромероның осал емес екенін Тұраровтың бапкері де біліп отыр. Өте мықты боксер, оның айтқаны өзіне жарасады. Өйткені ол үлкен додаларда, үлкен бәсекелерде ол өзінің жаңағы жақсы ойынын көрсеткен бала. Өйткені DAZN телевидениесі ол баланы алғаннан кейін, мен ойлаймын, ол осал қарсыласы емес. Тәжірибелі Тұраров қарсыласының қоқан-лоқысын елеп отырған жоқ. Сөзбен емес, бәрін шаршы алаңда спен дәлелдеймін дейді.
шетелдің спортсмендерінің бәрі сол ғой енді. Олар айтады, біз қазақ енді кішкене тартынып сөйлейміз ғой, не болса да артық кетпейік деп. Енді білесіз ғой, біреудің жаңағы бокс деген өнер, спорт білесіздер өздеріңіз, бір артық кетпейтін спорт MMA сияқты емес. Бір-біріне сыйластық бар бұл жерде, не бар. Сондықтан мен сол өзімнің жаңағы джентльменді қасиетінде қала берейін. Дәл осы күні атақты Арман Әшімовте шашылаңға шығады. Сондай-ақ жерлесіміз Ангелина Лукас Танзания өкілеген Лолу Каягамен қолғапты үйістіреді. Қызықтан құр қалғыңыз келмесе, жексенбі күні Алматы аренаға асығыңыз. Жандос Айтбайұлы, Әбен Нарымбаев, Хабар 24, Алматыдан. Осы уақытқа дейін келіп түскен ақпараттар осылай болды. Лайым жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.